Қазақстандық өнеркәсіп орындары цифрлық технологияларды енгізуге дайын ба? Кәсіпорындардың жаңа форматқа көшуіне не кедергі? Еліміздегі ірі компания иелерінің жаңа технологияларға деген көзқарасы қандай? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Цифрлық технологиялардың тиімділігін алпауыт елдердің тұрғындары әлде қашан бағамдап қойған. Қанша дегенмен ол біздің өмірімізді жеңілдетеді. Үйде, мейлі жұмыста болсын, жаңа технологияларды қолданамыз. Цифрландырудың ауқымы кең, сондықтан ірі өндірістік кәсіпорындар да бұл жаңашылдықтан қалыс қалмауы керек. Өткен жылы елбасының жолдауына сәйкес, еліміздің өңдеу өнеркәсібі мен тау-кен өнеркәсібінде жаңа технологиялар, индустрия 4.0 элементтеріне енгізуіне диагностикасын жасалды, яғни мүмкіндіктері. Осы жұмыстың нәтижесінде біздің еліміздің өңдеу өнеркәсібі мен тау-кен өнеркәсібінің 60-80% сәйкесінше индустрия 2.0 технологиялық деңгейде екендігін көрсетіп отыр. Яғни бұл жартылай автоматтандырылған технологиялар қолданып жатқанынан белгілі болып анықталды. Яғни бұл еліміздің әлі белгілі бір уақыттан кейін 3-ші деңгейге және 4-ші деңгейге өту мүмкіндігін көрсетіп отыр. Мамандардың айтуынша, жаңа технологияларды енгізуге кейде кәсіпорын басшылары құлықсыздық танытады екен. Олар цифрландырудың көмегімен жұмыс жеңілдеп, экономикалық тиімділік арта түсетініне мән бермейді. Керісінше, жаңашылдыққа жұмсалған ақша желге шыққанмен тең деп түсінетін көрінеді. Сонымен қатар, айтып өткен жұмыстың арқасында, яғни біздің кәсіпорындардың бүгінгі күнде жаңа технологияларды, цифрлық технологияларды енгізуге кедергі жасап тұрған тежеуіштерді анықтаған болатынбыз. Бұл тежеуіштерде әрине қаржының жетіспеушілігі, яғни цифрлық технологияларды енгізуге әлі қажетті қаржының жетіспеушілігі, мамандардың жетіспеушілігі және де отандық технологиялардың ондай деңгейге жетпегенін де анықтап айту қажет. Ал ең басты тежеуіштердің бірі бұл кәсіпорындарының басшылығының әлі бүгінгі күнге дейін осы цифрлық технология енгізудің тиімділігінің, экономикалық тиімділігінің әлі түсінбеуі. Жалпы алғанда қазақстандық компаниялар цифрландыру жүйесіне көшуге ниетті. IT мамандары оларға жаңа технологиялардың тиімділігін айтып отырады. Өткен жылдан бері жүйе құрушы компаниялармен бірлесіп 14 жоба қарастырылған болатын. Осы 14 жоба 2025 жылға дейін жүзеге асырылады. Бұл жобаларды жүзеге асыруға 146 миллиардқа дейін ақша бөлінген, яғни бұл кәсіпорын өздерінің бөліп отқан ақшасы, қаражаты. Бұның еңбек тиімділігін 280 миллиард долларға, миллиард теңгеге дейін арттыратын деп болжанып жатыр. Ал еліміздегі ірі кәсіпорындарды цифрландыру әзірге қарқын алмай тұр. Оның бір себебі білікті мамандардың тапшылығы. Жауапты, білімді қызметкердің көмегінсіз жұмысты дөңгелетіп әкету мүмкін емес. Сондықтан сапалы жұмысшы дайындау әрқашан өзекті мәселе. Бұл олқылықты оқу орындары да дер кезінде түсініп, қажетті сала мамандарын даярлауға бел шеше кірісті. Қазіргі таңда университет қабырғасында ақпараттық технологиялар бойынша білікті кадрлар әзірленіп жатыр. Қазір бірінші кезекте өзге елдердің тәжірибесіне сүйеніп, еліміздегі жоғары оқу орындарының рейтингін әзірлейтін бастаманы көтеріп отырмыз. Яғни рейтинг қызметке орналасқан түлектердің санымен бағаланбақ. Ең алдымен рейтинг халық көре алатындай ашық түрде өткізілуі тиіс. Мемлекет тарапынан қолдау түлектері нарықта сұранысқа ие университеттерге көрсетілуі қажет. Сондықтан жоғары оқу орындары бизнесті, технологияны оқытуға бет бұруы керек. Алайда халықаралық тәжірибемен танысып, біліспес бұрын өндіріске жұмыс істеуге келген түлектің еңбек етуге дайын болмасы анық. Білім сапасын арттыру үшін оқу орындары жаңа бағдарламалар енгізеді. Әрі үнемі шетелдік әріптестерімен байланыста болады. Өзге елдердің белді жоғары оқу орындарымен, колледждермен меморандумға қол қойысады, сондай-ақ халықаралық сайыстар өткізіп тұрады. Жаңа технологияларға жауап ретінде еліміздің жоғары оқу орындары білікті талапқа сай сапалы мамандарды дайындап шығарады деген ойдамыз. Өйткені цифрландыру еш себептерге қарамастан біздің өмірімізге еніп жатыр. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан бағдарламасынан біле аласыздар.